Көктем келіп, көк шыға көшеттерді отырғызу маусымы басталды. Қаламызда жас шыбықтар әдеттегіден сәл кешірек сатылымға шығарылды. Бұған күн қабағының әлі де салқындық танытуы себеп. Көктем мезгілі келіп, көшеттерді отырғызу маусымы да басталып кетті. Жалпы көшет дегеніміздің өзі көшіріп отырғызу үшін өсірілетін өсімдік. Жас шыбық деп те атаймыз. Оны ашық немесе қалқаланған жерлерге егеді. Жасыл желек жанға сая, бабы мен нәр берсең тіршіліктің сәніне айналады. Мұны мәселе Мақсақал жақсы біледі. Сондықтан жылда бала шағасымен түрлі жеміс жидектер егіп, көшеттер отырғызады. Жасы 80-ден асқан қария осылайша ұрпақтарына үлгі өнегесін көрсетіп келеді. Немерелеріне ағаш егудің маңыздылығын түсіндіруден еш шалыққан емес. Отырғызайық деп жатқан көшетіміз терек, әуелі қазбаламыз көшетті. Содан кейін шұқырын дайындап аламыз, топырақтарын қасына қойып, жұмсақ топырақпен отырғызғаннан кейін көмеміз, суды бәрін дайындап қоямыз, су құямыз. Терек сол ортасына отырғызғаннан кейін жан жағында жұмсақ құммен салып, өзінің құмын айналасына салып, көмеміз жақсылап, сосын топырақ саламыз. Қаламызда бүгінде көшеттерге сұраныс көп. Әсіресе ақтерек, көктерек, жеміс ағаштарынан алма, алмұрт және қараүрік ағаштары өтімді. Наурыз айынан базарлары көшеттерге толған. Олардың қатарынан көрші облысынан әкелінген көшеттерді де табасыз. Қысқа шыбықтардың 300 теңге болса, қымбаты 1000 теңгеден аспайды. Қазір аптасында бір рет берсе болады суды. Бір рет берсе болады. Одан кейін күн қызып жатса, апрель айында 2 рет, 3 рет беруге болады. Май айында 4 рет берсе болады суды. Карнавой деген дәрілер, гуми деген дәрілер бар. Соларды шама өзім нормасымен бұлардың түбіне қосуға болады мысалы. Енді алма ағаштарына күннің жылыған жылман қажет жоқ. Қызылордада сондай жерлері тұзды жер. Сол тұзды еккенде сол әдемі топырақты салып еккенде дұрыс. Астамда сол азаңы салқымен суарған дұрыс көшеді. Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы.